Баршаңызға сәлем қыздар, қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздермен қысқа өте оңай көкөністерден жасалынатын икра жабатын боламыз. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қарап, өз бағаларыңызды бере кетіңіздер. Ең алдымен қажет заттарды алдын ала дайындап аламыз. Осылай помидорды блендердан немесе мясорубкадан өткіземіз. Жасыл және қызыл бұрыш осылай ұсақтап 4 бұрыш етіп турап аламыз. Бір бума жандуды да осылай ұсақтап турап алуымыз керек. Баклажанды да 4 бұрыш етіп ұсақтап турап аламыз. Бір дана немесе 2 дана қалауларыңызға қарай сәбізді де ұсақтап кубиктап турап аласыздар. Содан кейін аскөкпенен чеснокты, яғни сарымсақты да осылай алдын ала бәрін дайындап аламыз. Содан кейін қазанымызды отқа қойып, қысырып, майымызды құйып алуымыз керек. Май қызғаннан кейін пиязды 2 бөлікке бөліп, осылай 2 қазанға бөліп істеп жатырмын. Икраны бір қазанға сыймайды. Егер сіздердің қазандарыңыз үлкен болатын болса, бәрін бір қазанға істеуге болады. Пиязды жақсылап 4-5 минут қуырып, содан кейін жандуды бірден салып қуырып аламыз. Жандуды 1-2 минут қуырғаннан кейін сәбізімізді де 2-ге бөліп, теңдей етіп 2 қазанға саламыз. Әрбір затымызды салғаннан кейін осылай бірден араластырып отырамыз, жақсы араласу үшін. Содан кейін жасыл қызыл бұрыштарымызды салып аламыз, 2-ге бөліп әрине. Содан кейін бірден тағы да жақсылап араластырып алуымыз керек. Бұл икраның жасалу жолы өте оңай. Осылай бәрін бірден кейін бірін салып қуырып, жауып тастай бересіздер, ешқандай қиындығы жоқ. Содан кейін тұз саламыз дәміне қарай. Қазірге 2-3 ас қасық салсақ, содан кейін дәмін көріп тағы да салатын боламыз. Енді баклажанымызды саламыз. Оны да 2-ге бөліп саласыздар. Теңдей етіп 2 қазанға салып жатырмын. Жақсылап араластырып алыңыздар онда. Енді блендердан өткізіп алған помидорымызды, қызанағымызды осылай теңдей етіп 2-ге бөліп аламыз. Қазір кішкене бөлігін саламыз, жақсылап араластырамыз. Жақсылап араластырып болғаннан кейін қалған қызанағымызды да салып жібереміз. Осылай қазанды толтырып саламыз, өйткені қайнауыменен азайып қалады. Енді жақсылап араластырып алып, қайнауын күтетін боламыз. Қайнап шыққаннан кейін астын баяулатып, қоюланғанша күтетін боламыз. Осы арада дәміне қарай тұзымызды да салып жібереміз. Бірге қайнап, бірге еріп алады. Қатты ащы болып кетпесін, тұзын байқап салыңыздар. Міне біздің икрамыз жаймен қайнап бастап жатыр. Осы уақытта бір араластырып алып, содан кейін қоюланғанын күтіңіздер. Икраңыз қоюланғанға дейін арасында осылай қозғап тұруды ұмытпаңыздар. Икрамыз дайын болды деген кезде осылай аз көбімізбенен сарымсағымызды салып жібереміз. Содан кейін 1-2 минут қайнатып жаба берсеңіздер болады. Бір бас осындай ашты салып жүрсеңіздер болады. Дәміне қарай салмасаңыздар да болады. Банканың бетіне жабатын қақпақтарда осылай ыстық суда 3-4 минут көлемінде қайнатып алыңыздар.
Осы арада екінші қазандағы икра да дайын болды. Оған да аз көкпенен сарымсақты салып араластырып аламыз. Бір дана ашты перец салып жібереміз. Біздің икраларымыз дайын болды. Енді стерилденген таза банкаларға осылай құйып жағастырып аламыз. Менде тура 2 литрден 5 банка шықты, яғни 10 литр шықты. Жан-жағын осылай сүртіп, стерилденген крышкаларымызды жауып тастасаңыздар болады. Банкаларыңызды жауып болғаннан кейін бір түнге орап қоюларыңызды сұраймын. Мына менде икра бір түн тұрған, өте әдемі болып шықты. Қыстың күні рахаттанып отырып жейсіздер, өте керемет болып шығады. Міне бір түн тұрды, ешқандай ауасы жоқ, боқылдап тұрған жоқ. Міндетті түрде жасап көріңіздер.